Түркістан облысында орналасқан мемлекеттік жазғы сауықтыру лагерлері соңғы 10 жылдан астам уақыт жөндеу жұмысын көрмеген. Облыс әкімінің апталық жиынында талапқа сай емес демалыс аймақтарын ретке келтіруге облыстық бюджет есебінен тиісті қаржы қарау ұсынылды. Жалпы қала сыртындағы лагерлер маусым айының 1-ші 10 күндігінде ашылып, жаз бойы 6-8 ауысымда қызмет көрсетеді. Сондай-ақ мектеп жанындағы бір мезгіл тамақпен қамтитын 330 лагер ашылады. Облыста биылғы оқу жылында 17 жазғы сауықтыру лагері қызмет көрсетеді деп жоспарланып отыр. Биылғы 2022-2023 оқу жылында облыста 17 жазғы сауықтыру лагерлері қызмет көрсетеді деп жоспарлануда. Оның ішінде мемлекеттігі 7, өткен жылы 6 еді. Жалпы жоспар қала сыртындағы лагерлер 41597 балаға, мектеп жанындағы лагерлер 153000 балаға ұйымдастырылады. Бұл жалпы алған кезде 37% құрап отыр. Биыл облыста 40000-нан астам бала жазғы сауықтыру лагерінде демалады. Оның 23000-ы бюджет есебінен тегін бармақ. Сондай-ақ 1050 оқушы республикалық оқу сауықтыру лагерлерімен қамтылады. Оқушыларды еңбекке баулу мақсатында 110000-ға жуық бала көркейту, көгалдандыру, құрылыс бригадалары мен мектеп орманшылығының жұмысына қатысады деп жоспарлануда. Ертең балалардың сол жазғы күндері бос жүрмесін. Одан бөлек әлеуметтік жағдайы төмен отбасылар бар, солардың балаларын да қамтамасыз ету керек. Оған да демеушілер бар, басқалар бар. Бәрін жұмылдырып жұмыстеністер, аудан қала әкімдерімен бірлесіп. Ал оқушыларды лагерлерге тасымалдайтын автобустарға патрульдік полицияның арнайы автокөліктерімен ілесіп жүру жүзеге асырылады. Балалардың демалу кезеңінде полиция қызметкерлері лагерлерге бекітіліп, тәулік бойы кезекшілікке түседі. Облыс әкімі Дархан Сатыбалда мемлекеттік және жеке меншік жазғы сауықтыру лагерлерінде қауіпсіздік шараларын қамтамасыз етуді, санитарлық талапқа сай болуын және кемшіліктерді жою бойынша қажетті шараларды қабылдауды тапсырды. Гүлдана Дәурен, Мирас Ашайынов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.